опыт, полученный в бизнесе, полезен ли он для работы в Мажилисе? Ешқашан галстук тақпайм деген, ешқашан мемлекеттік қызмет істемеймін деген, ешқашан Астанада тұрмаймын деген. Сіздер регионға шығасыз. Дұрыс қой, да? Өмір бойы ешкім әкім болып отырмайды. До депутатства вы были предпринимателем? Бизнесмен болған кезде номер один бизнесмен болу керек. Время же такое, можно быстро подняться. Біздің кезімізде олай болған жоқ. Еліне бір нәрсе берсем екен деп айындап жүрген азаматтар өте көп. Друзья, всем привет! Бәріне сәлем! Это подкаст «101 друг Шаекина». Друзья, это первый выпуск 2024 года. Вы все помните, что в прошлом году, в 2023, один из первых выпусков у нас был связан со здоровьем. Приходил Айтым Жакупов. Это парень, который очень активно пропагандирует спорт, и мы специально начинали в прошлом году этот выпуск со спорта. Так вот, мы решили в этом году продолжить эту традицию. Также в этом году обещаем, что будем стараться радовать вас новыми, качественными и хорошими выпусками. И сегодня очень символично, что откроет новый сезон наших подкастов 2024 года депутат Мажилиса, трехкратный чемпион мира по смешанным единоборствам, обладатель Кубка мира, заслуженный мастер спорта Республики Казахстан по смешанным единоборствам Ардак Назаров. Также хочу сообщить о том, что этот выпуск будет у нас проходить на двух языках, на русском и казахском языке. Вот. А у нас есть ораке-подписчики, которые живут, вот я всегда подчеркиваю, Кавказ-бар, Узбекистан, Киргизия. Джазатта, можно хотя бы миксовать, можно ли ставить эти титры, мы тоже хотим, нам очень интересно и так далее. Арыке, мыңдабы рахмет уақытыңызға, бүгін келгеніңізге, қош келдіңіз, рахмет, өте қуаныштымын. И бірінші сұрақ, спорттан депутатқа қалай келдіңіз? Соны, содан бастайық, рахмет, Арыке. Ассаламу алейкум, құрметті достар. Ассаламу алейкум, Руслан бауырым. Шақырғандарыңызға рахмет. Руслан бауырымның 101 досы деген осы бағдарлама подкаст шыққан кезде мен өзім көріп ерекше қуандым. Рахмет. Келген жігіттердің бәрі өте керемет. Жастарға, елге, отанға, бизнеске қандай керемет сөздер айтып, мотивация беріп, жалпы халықты жақсылыққа, бірлікке, мықты азамат болуға тәрбиелеп жатыр. Мен де ойладым, мен қашан шақырады екен. Мүмкін Руслан бауырымның 101 досының ішінде барымыз ба, жоқ әлде келесі 1001 досының ішінде боламыз ба деген ой болды. Құдайға шүкір, өткенде маған хабарласып, осылай шақырғаныңызға. Құрметті достар, жаңа жыл құтты болсын, берекелі болсын, табысты жыл болсын, елімізде береке болсын. Мына біздің Ресейден көріп жатқан, Кавказдан, Өзбекстан, Қырғызстаннан көріп жатқан барлық әлемдегі достарымызға сәлем, тыныштық болсын, берекелі болсын. Мына Құдайдың берген қара жері бәрімізге жетеді. Ең бірінші адамдарға ауыз біршілік керек, бейбіт өмір сүру керек, бір-бірімізді жақсы көруіміз керек, өйткені адам адамның бауыры. Ең бірінші бәрімізді Алла Тағала Адам атамен хауанадан таратты ғой. Жер бетіне таратты. Мінекі біреуіміз қазақ, біреуіміз өзбек, біреуіміз ағылшын өмір сүріп жатырмыз. Барлықтарыңызға рахмет. Енді сұраққа келетін болсақ, мен өзім ауылдың баласымын. Білеміз. Ауылда өстім. Алматы облысы, Райымбек ауданы, анау Хантәңір деген биік таудың қасында өстім. Хантәңір. Иә, Хантәңір. Сол Хантәңірдің қасында. Кішкентай кезімде мен энергиясы көп, энергичный бала болғам. Өте сотанақ, жаңағы. Мен атым Қожаны білесіз ғой кино. Иә. Дәл сол Қожа сияқты бала болғам. Сол энергиямның көптігін анам байқады ма? Ауылда тек қана бізде грек-рим күресі болған, сол күреске алып келді. Сөйтіп мені 5-ші класта 10 жасымда 11 жасымда мектепке берді күреске. Сонда анамның арманы болған екен, балам Қажымқан атасы сияқты, жақсылық үшкен бір батасы сияқты палуан болса. Жай ғана палуан емес, әлемдік деңгейдегі палуан болса. Мына жаңадан тәуелсіздік алған Қазақстан мемлекетінің 91-ші жыл. Иә. Yeah. Осы еліміздің байрағын көтерсе деп анашым армандаған екен, әрі анашым тілеген екен Алладан. Дұғасы деп. Иә, ата-ананың дұғасы ешқашан кері қайтпайды. Ата-анасын ренжіткен баланың жолы болмайды. Мейлі ол мықты бизнесмен болсын, мықты мемлекет қызметкері болсын, ешқашан ата-ана қарсы шыға болмайды.
Atana senin kos jürügün, ol senin mahabatın, ol senin kazınan. Sonundan atananın batasını alı gerek. Mine sol kezde men armanşılı bala bolatımın. Men kazırgı balalardan kim bolasın desem, biznesmen bolam deydi, prezident bolam deydi. Ol kezde biz kosmonavt bolam deydi. Kosmonavt. Men ünümü jatıp oylaytımın. Men ayğa ұшқанымды, Марсқа барғанымды, айға барғанымды ünümü ойлайтынмын. Бірақ айға Марсқа бара алмадым, бірақ әлемді бағындырдым деп ойлаймын. Анамның тілегі қабыл болды, әлем чемпионы болдым, бір емес, үш мәрте. Сондықтан мен шүкір етемін. Содан енді қалай спорттан депутатқа десеңіз, енді депутаттыққа өзімнің бағымды сынап көргім келді. Бір шетінен мемлекеттің бір жүгін көтерісіп, халқымызға пайдалы болсақ деген мақсатпен келдік. Әрине, мен енді көп заңды түзеу үшін келмедім. Бірақ бір заңды болса да түзеп, бір азаматтың, халықтың ішіндегі бір адамның жүгін жеңілдетіп, оған көмектессем, мен бақыттымын. Сондықтан бұл жердегі мақсат, мен депутатпын, мен министрмін, мен әкімі деп мақтан үшін емес, елімізге пайдамыз тисе деп қана келдік. Енді 2024-ті сіздің кабинетіңізде алдында қандай жоспарлар, қандай мақсаттар тұр? Бағанаға біздің комитет, ең үлкен комитет дедік қой. Және бізде 6 министр қарайды, сол министрлікке байланысты ақпарат жөнінде, денсаулыққа байланысты, білім жөнінде көптеген заңдар келіп түсті бізге. Сол заңдарға біз өзіміздің әріптестеріміз бөліндік. Мысалы, бір заңға 4-5 адамнан, 4-5 адамнан деген сияқты. Сол азаматтар жалпы сол заңдарды қабылдап, оларды өзгерістер енгізіп. Мысалы, кейбір заңдар 91 жыл қабылданған, 95 жыл қабылданған, 2000 жыл қабылданған заңдар, сол үй қалып қалған заңдар бар. Бірақ сол заңдарға қазір заман бөлек қой. 2000 жылды қараңыз, қазіргі мысалы мүлдем бөлек жер мен көктей. Сондықтан осы аралықта бүгінгі заманға сай, бүгінгі менталитетке сай, бүгінгі оқушылардың, білімгерлердің, денсаулық сақтау мамандарының бүгінгі талабына сай, жаңа технологияға сай. Соған заңдар қазір қабылданып, өзгерістер енгізіп жатыр. Және мен соның қасындамын. Үнемі онымен бөлек басқа комитеттерден де бір заңдар келеді бізге қарауға. Біз оларға көмектесеміз. Бір шетінен қызық. Жұмыс көп. Иә, жұмыс көп. Жұмыстың көп болғанын мен жақсы көремін. Басында маған айтқан Ардақ, сен жұмысы көп жерге барма. Әлеуметтік мәдени комитетіне барсаң, жұмыс өте көп болады. Иә, сен жаңа халықаралық комитетке бар, немесе басқасына бар, жұмысы аздау. Ауыл шаруашылық аграрный комитетке бар деп жігіттер маған ақыл берген болады. Жарайды деп мен ойлап жүрдім. Бір кезде комитеттерге сендер бөліп тастады деді. Барсам, мен жаңа әлеуметтік мәдени ең көп комитеттемін ғой. Бізде таңертең жұмыс басталады, кешке бітеді деген сияқты. Бірақ жұмыстың көп болғаны маған ұнады. Өйткені сіз саяси білімді көп үйренесіз, адамдармен араласасыз. Сізге көп запрос келеді, да, халықтан? Өте көп, иә. Өте көп. Любой может достучаться до вас? Любой житель Казахстана, да? Иә. Мысалы, Инстаграмнан жазып жатады, енді бізде ана миллион адам бәрін көре бермеймін. Иә. Одан кейін арнайы хат жазады. Арнайы бізге парламентке хат жазса, менің атыма басқа депутаттардың міндетті түрде жауап беріледі. Міндетті. Ол адам шақырылады, немесе біз жауап береміз. Неге мына іс қаралмай жатыр деген. Сондықтан қазір біздің халыққа көп нәрсе керек емес, қарапайым халыққа. Жер аламай жүр. Үйдің кезегінде тұрғанына бәлен мәжіл болған. Мүгедек коляска аламай жүр. Немесе жерінің документі дұрыс емес, оны өзгерту керек. Немесе үйіне бір газ түсіру керек, түсіре алмай жүр. Немесе денсаулығына бір квота аламай жүр деген сияқты проблемалар өте көп емес. Ана мемлекеттік деңгейдегі миллиондар сұрап тұрған жоқ. Жай ғана өзінің қара басына байланысты, жанұясына байланысты соларды шақырып, қарастырып көмектессек, мына мемлекеттегі бүгінгі халықтың үкіметке ренжуі болмайтын еді. Көп несе біздің әкімдеріміз не істейді? Есігін жауып алады да кіргізбейді, қабылдамайды. Қабылдаса адамдарды жаңағы арнайы әкім кінәлі емес, әкімнің астындағы жаңағы азаматтар сол қабылдайтын, олар көбінесе проблемасы адамдар кіргізбейді. Керісінше, біз не үшін әкім боламыз, не үшін депутат боламыз, не үшін министр боламыз? Біз халықтың адамымыз ғой. Біз халықтың мүддесін шешу үшін, халыққа көмектесу үшін бардық қой. Сондықтан ашық болу керек. Ареке, шыны керек, қазір 2022-ден бастап ситуация улучшается.
сдвиги позитивные бар ма, честно, если положить руку на сердце и сказать, становится лучше. Люди начинают понимать, повышается гражданская ответственность. Государство начинает поворачиваться лицом к народу. Можно так сказать? Мына кітапты бекер алып келмедім, Руслан Құттыбілік. Бұл кітап осыдан 1000 жыл бұрын біздің аталарымыз осы елді басқарған. Тараздың қасындағы Баласағұн қаласы біздің мемлекетіміздің астанасы болған. Сол кезде Бұғара хан елді билеген. Сонда соғыс айтады, мемлекеттің бақыты екі нәрседе. Біріншісі әділ заң, екіншісі сақтық дейді, қараңызшы. Мемлекеттің патшасы, президент, хан, патша әділ заң шығару керек екен. Әділ заң ол әкімге де, қараға да, қарапайым адамға да бәріне бірдей жалпылама. Және сақтық, халқыңды қорғау, әскерің күшті болу керек. Енді қараңыз, мемлекеттің бақыты әділ заң мен сақтықта дедік. Сонда мына Бұғара хан айтады, мен әділ заңмын дейді. Менің қолымдағы мына шекер әділетсіздік көргендерге, менің қылышым қолымдағы зұлымдарға дейді. Менің мына болмысым үш нәрсеге ұқсайды дейді. Әділдік, туралық, сақтық. Егер де осы мен отырған тақтың үш бұтты тақтың біреуісі құласа, әділдік құласа мен құлаймын. Туралық құласа мен құлаймын, сақтық құласа мен құлаймын деп өзі үш бұтты тақтың үстіне отырады екен. Мен заң бәріне бірдей, балам ба, қонағым ба, тосқаным ба қарамаймын дейді. Мен барлығына бірдей заңды орнаттым. Сондықтан мемлекеттің заңына бәрі үйрену керек және оны қабылдау керек дейді. Өзіңіз сұрақ қойғандай, дәл қазір соңғы кездерде 2022-ден бері деп айтсақ болады, мемлекетімізде жақсылыққа қарай өзгеру бар. Адал азаматтар өте көп. Халқым, қазақ елім ойламасын, үкіметтің бәрі осындай деп ойламасын. Жоқ, ел үшін терлеп, жұмыс деп, отанын ойлап, еліне бір нәрсе берсем екен деп айындап жүрген азаматтар өте көп. Мысалы, мен де бұрын солай ойлайтынмын, үкімет ішіне қаралмайды, көмектеспейді, өздерінің қалталарын ғана ойлайды деп. Ал мен барып ішіне кірген кезде қанша азаматтар қолдарына папкасын ұстап, мына мәселені шешу керек, мына азаматтардың жолын салып беру керек, мына жерге ауылға су тұрғызу керек, мына жерге осындай жағдай жасау керек деп жүрген азаматтарды өте көрдім. Сондықтан ең бірінші бізде әділ заң орнатылған кезде, ол заң қараға да, аққа да, сарыға да, жасқа да бірдей болған кезде мемлекетте береке болады екен. Ареке, самый жаңа айттыңыз ғой, жер мәселесі, денсаулық мәселесі, ең популярный запростар, ең самый непопулярный больные вопросы, которые бір 5-6 ау шығар, да? Үй мәселесі. Ең бірінші үй мәселесі, екінші денсаулық мәселесі. Өйткені адамдардың барлығы қазір ауру, спортпен айналыспайды, дұрыс тамақтанбайды. Бүкіл тамақтың барлығы зиян қазір. Адам баласы мынандай, аузына келгенін айту наданның ісі, алдына келгенін жеу хайуанның ісі дейді. Алдына келген тамақты көрінген жей беруге болмайды. Өйткені қазақ айтады, ауру астан, дау қарындастан дейді. Біз алдымызға келген тамақтың бұл пайдалы ма, пайдасыз ба, зиян ба, зиян емес па, адал ма, арам ба білу керек. Егер ол сенің ішкен жегенің жаман болса, жаңағы шетелдің небір жаңағы соқтарын ішетін болсаңыз, неше түрлі пайдасыз фастфудтар жейтін болсаңыз, сіз ауырмай кім ауырады? Қыстыгүні жалаңаяқ, жалаңбас жүретін болсаңыз, сіз ауырмай кім ауырады? Сөйтесіз да, ауырғаннан кейін үкімет кінәлі, маған қарамайды дейсіз. Сондықтан адам баласы екі нәрсенің қадірін білмейді дейді. Біріншісі денсаулық, екіншісі бос уақыт. Осы денсаулық пен уақыт адам баласына өте қадірлі екен. Уақытыңды пайдаланасың, уақыт қылыш. Егер сен оны кеспесең, ол сені кеседі. Уақытты пайдалансаң, сен мықты бизнесмен боласың. Уақытты пайдалансаң, сен әлем чемпионы болған болады. Уақытты пайдалансаң, сен академик, ғалым, профессор, доктор болған болады. Уақытты пайдалансаң, сен мемлекет қызметкері болған болады. Күніне өзіңнің сүйетін мамандығыңа бірнеше уақыт жұмыса, сағат, 2 сағат күніне сен кітап оқы, сен ғалым боласың. 2 сағат күніне жаттығу жаса, сен чемпион боласың. Күніне бірнеше сағат сен бизнес кітаптарын оқы, бизнеспен айналыс, сен мықты бизнесмен боласың. Бірақ бизнес болудағы мақсат, әкім болудағы мақсат, чемпион болудағы мақсат, күшті болудағы мақсаттың барлығы өзің үшін емес болу керек.
Егер мен бизнесмен болсам, болашақта халқыма көмектесем. Егер мен чемпион болсам, ең бірінші елімнің байрағын көтерем, спорт мектебі ашып, жастарды тәрбиелеймін және күшіммен еліме көмектесем. Егер мен ғалым болсам, білімді болам, білімімді адамдарға жақсылыққа шақыру үшін жұмсаймын деген мақсат болу керек. Абай айтады ғой, егер де сен өзің үшін білім алсаң, өзің үшін байлық жасаң, онда сен хайуанның бірісің дейді. Егер адамзаттың игілігі үшін білім алсаң, адамдарға көмектесейін деп байлық жасаң, онда сен жақсы адамдардың бірісің дейді. Сондықтан адам баласы ең бірінші бір нәрсені бастайтын кезде, әсіресе жастарға айтарым, мақсатыңызды айқындап алыңыз. Мен кім боламын болашақта және болған кезде мен не істеймін? Мен байлық жинаймын, байлығыммен көмектесемін деген мақсат болу керек. Чемпион болам, байрағымды көтерем, елімді қорғаймын деген мақсат болу керек. Міне, сол кезде ғана адамзаттың ниеті де ісі де асыл болады. Өте дұрыс, Ареке, рахмет. Какие советы дает Ареке? Егер сіз соқыр адамды көрсеңіз, сіз шүкір етіңіз, сіздің көзіңіз бар ғой. Иә. Сіз қалескеде отырған адамды көрсеңіз, сіз оған Аллаға шүкір етіңіз, сіздің аяғыңыз бар. Сіз ойлайсыз, менде Мерседес жоқ, менде Гелендваген жоқ, неге анау бай, мен неге кедеймін? Сіз нағыз байсыз. Егер сізде денсаулық бар ма, ата-анаң тірі ма, сіздің алдыңызда міне бүгін ішетін бір кесек нан мен бір жұтым су бар ма, сіз байсыз. Сіз уайымдамаңыз, Құдай сізді өлтірмейді. Әсіресе министрлік өкілдері, әкімдер, ауылдарды өздері аралау керек. Ана халықтың қарапайым сөріп атқан үйіне кіріп жағдайым көрген кезде ғана көзімен айтқан бөлек, статистика бөлек. Мысалы, біздің елде осындай статистикада осындай деп айтады, ол дұрыс емес. Керісінше барып көрген кезде ол шынайы мына жүрегіне мейірім барады. Кез келген әкім де, министр де, барлық ауылда өскен балалар ғой. Бірақ өкінішке орай кейін ана жаққа барғаннан кейін кетіп ауылды ұмытып кетіп жатады. Сондықтан қазақ айтады, су ішкен құдығыңа түкірме дейді. Немесе өзінің қайдан шыққанын білу керек. Ауылға бет бұрып, көріп, халықтың жағдайын көрген кезде сен оны шынайы сезінетін боласың. Сезініп қана қоймай, сіздің қолыңызда билік бар, сіздің қолыңызда бюджет бар, мектеп салып бересіз, жол салып бересіз деген сияқты. Сондықтан өмір бойы ешкім әкім болып отырмайды, ешкім министр болмайды. Бірақ осы 5 жылдың ішінде сіз қаншама жұмыс бітіруге болады. Сондықтан егер сіз бір ауылға мектеп салып берсеңіз, сол ауылдың үлкендері мына не деген жақсы әкім, үлкен өссін, көсе көске көрсін, ой айналайын жақсы бала екен дейді. Сол үлкендердің батасы сізге және жеті ұрпағыңызға жетеді. Ал егер сіз бұл жұмысқа келгенде мен осыдан бір қармап қалайын, жағдайым жасап қалайын деген мақсатпен келсеңіз, онда сіздің ісіңіз өндімейді және халық сізді қарғайтын болады. Ал халық қарғаса сіздің жағдайыңыз жақсы болмайды. Түсіндім, рахмет. До депутатства, Ареке, вы были предпринимателем, спортсмен, предприниматель, правильно? Иә. Бизнес. Сонда қандай проекттер болды, не істедіңіз? Соны айтып беріңіз. Қазір ол жұмыс парламентте көмектесе ме? Опыт, полученный в бизнесе, полезен ли он для работы в мажилисе? Мен аптасына 15 жаттығу жасайтынмын. 15. 14 жаттығу. Таңертең кешке, таңертең кешке күнде, әрбір жексенбі күні тауға жүгіретінмін. Тауға жүгіріп, 14 километр тауға жүгірем, соңғы 3 километр тауға биік. Ең биік жері бұлай. Концовка дейді ғой бізде, концовка давай деп. Сол концовкада мен көзімнен жас шығатын, мен жылайтынмын. Сол кезде мен өзім айтатын, Ардақ, жылама, тоқтама, тоқтама. Қазір сен тоқтасаң әлем чемпионы бола алмайсың. Тоқтама, аяғым істемей қалған. Полный отключка, барлығы, денем жүрмейді, шаршағам. Тау ғой былай, тауға жүгіріп келе жатырмын. Жазық жер болса жарайды, 14 километр әрбір жексенбі. Сөйтіп соңғы концовкада менен жас шығатын, Ардақ, дәл қазір сен тоқтасаң, онда сен чемпион бола алмайсың. Ардақ, дәл қазір сен тоқтасаң, сен никтосың. Давай, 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 өзіме сөйлесіп, Ардақ, давай, Ардақ, соңғы деп жетем. Сондықтан мен барлық жерде өзімді анай характермен өзімді жеңгім келеді. Мен өмірімде, Руслан, мына жастарға мотивация болсын, мен 2003 жылы өмірімде соңғы рет шаршадым деп айттым. Ер жігіт ешқашан шаршадым деп айтуға болмайды. Егер де мен шаршадым деп айтатын болсам, менің жанымды кім бағады? Спортпен кім айналысады? Кім чемпион болады? Кім әлем чемпиондарын дайындайды? Кім менің ата-анама көмектеседі?
Егер Руслан шаршайтын болса, кім подкаст түсіреді, кім бизнесмен болады, кім халыққа жұмыс тауып береді? Мыңдаған адамға жұмыс беріп отырсыздар. Осында 12 адам отырар екен. Ешқашан ер жігіттің аузынан қыздарға айтпаймын, ер жігіттің аузынан шаршадым деген сөз айтуға болмайды. Мен 2003 жылы соңғы рет айтқам. Қай ай? Айын білмеймін. 20 жыл. 20 жыл болды. Өтті. Қанша шаршап тұрсам да, ешқашан шаршадым деп айтпадым. Сондықтан адам баласы тек қана алдыға ұмтылу керек. Спортқа дейін мен спорт мектептерін аштық. Алматы қаласынан, Талғардан, Қаскелеңнен, Атыраудан, Қарағанды қаласынан. Мен енді ол жерде ақша табу мақсатында емес, адамгершілік табу мақсатында аштым. Мына Толстойдың керемет сөзі бар. Біздің мектептерімізде, универлерімізде барлық сабақтар оқытылады, барлық пәндер оқытылады дейді. Бірақ бір керек пән оқытылмайды, адамгершілік пәні дейді. Қараңызшы. Сондықтан біз бұл жерде адамгершілік пәнін үйреттік балаларға. Енді спортсмен өте опасный. Ол біреуді ұрса құлатады, илей өлтіреді. Сондықтан біз спортсалда, ей жігіттер, біздің мақсатымыз мынау. Ешкім тұрмайсыңдар, керісінше қорғайсыңдар, төбелескілерің келсе рингте төбелесесіңдер көшеде емес. Және ата-аналарын сыйлайсыңдар деген мақсатпен осы мектептерді аштық. Одан кейін басында айттым ғой, мен жастармен көп жұмыс істедім деп. Енді мына жастарды тәрбиелеу үшін кезінде Жапон халқы қалай ел боламыз, жер боламыз деген кезде бала тәрбиесінен бастаймыз деп бала бақшаларды ашқан екен. Мен соны естіп, біз бала бақша ашайық. Сол балаларға кішкентай кезінен бастап тәрбие берейік. Ұлтын сүйетін, елін сүйетін, ата-анасына махаббаты бар жақсы азаматтар тәрбиелейік дегенмен біз әдеп бала бақшасын аштық. Әдеп балабақшасынан кейін менің арманым мектеп ашу. Жоғары деңгейдегі білім, заманауи, современный білім, бірақ және өзіміздің ұлттық тәрбиені қосу керек. Атқа міну, садақ ату, ерігіп тәрбиелеу, алаштардың өмір баяны, Абайдың өмір баяны, батырлар тарихы, бейбарыстың өмір баяны деген енді бір керемет. Мына Бауыржан Момышұлы атамыздың кітабы тұр. Бауыржан Момышұлы атамыздың кітабын оқып өскен ер азамат ол батыр болады. Ол ер болады. Оның мақсаты үлкен болады және ол елін сүйетін болады. Сондықтан әрбір ер азамат осы Бауыржан Момышұлының кітабын оқу керек. Тіпті бұл Бауыржан Момышұлының Волоколамск шоссе кітабының құдіреті сондай, Израильде Израильдің әскері бір қолында Тәурат, бір қолында осы Волоколамск шоссе кітабы болған. Кубаның Кубада оқытылады әскери пән ретінде. Әлемнің 8 мемлекетінде осы Бауыржан Момышұлы таму сабақтары бар. Ал бізде өкінішке орай өзіміздің соғыс өнерінің Гималайы Бауыржан атамыз жайында біз аз білеміз. Бұл Бауыржан атамыз сияқты соғыстың негізін қалаған соңғы 21-ші ғасырда, 20-ші ғасырда жоқ. Тіпті Бауыржан Момышұлы ана Жуковтың кітабын оқыған «Вспоминания и размышления» деген. Георгий Константинович Жукова, да? Который... Маршал. Маршал Победы. Маршал Жуковтың, Сонда айтқан «Вспоминания вижу, размышления нету» деген, да? Оқып біткеннен кейін. Ал Бауыржан Момышұлының кітабының барлығы кәдімгі ойлауға, адамның санасы өте терең. Өте терең. Сондықтан мұны орыс жаста бар, қазақ жаста бар, ағылшын жаста бар. Бұл кісі соғыс өнерінің Гималайы. Біздің әскеріміз бұны оқу керек. Әскердің кәдімгі қолында жүретін кітабы болу керек. Бұл жерде Волоколамскіда мына Ақиқат пен аңыз, Әзілхан Ұшайықовтың керемет өнері бар. Соғыс психологиясы деген кітабы бар Бауыржан атамыздың. Ол міндетті оқылу керек. Кеше мен өзімнің жолдауымда айттым, жаңағы қорғаныс министрі Руслан Рафиғұлына, сонда осы Бауыржан Момышұлынан Қасым Қайсенов, Рахымжан Қошқарбаев аталарымыздың жалпы кітаптары біздің әрбір армияның жастарында болу керек. Оқыту керек. Және Бауыржан тану сабақтар өту керек. Әскерге патриоттық рух беру керек. Өйткені сенің қаруы мықты болған ол бір талай, бірақ рухы мықты әскер ол бөлек. Егер әскерің мықты болған болса, ол қаруды басқарады, елінде сүйеді. Ал жарайды, сенде қаруы мықты, современный қару бар, мықты, бірақ әскерде рух жоқ болса, ол басқара алмайды. Әскерде рух болған кезде жаңағы қару бәрін басқара алады. Мына Бауыржан Момышұлының керемет сөзі бар.
Мәселе найзада емес дейді. Мәселе найзада емес. Мәселе найзаны кім ұстап тұр дейді. Егер найза қисық болса, бірақ ол найза Қабанбайдың қолында болса, Қабанбай жанын шығарады ғой. Көрдіңіз ба? Сондықтан мәселе найзада емес. Мәселе найзаны кім ұстап тұр. Сондықтан мәселе қаруда емес, сол қаруды басқаратын жігіттерде. Ал жігіттердің рухы күшті болған кезде мемлекет күшті болады. Ал жігіттердің рухы әлсіреген кезде мемлекет әлсірейді. Өкінішке орай дәл қазір әлемде, тіпті мына керемет әлемді билеген қазақ елінің өзінде біз жігіттердің рухы төмен түсіп кетті. Біз осыдан айырылдық. Ал оны қайтаруға болады. Оны қайтару үшін біз тарихты оқу керек. Ол енді өте терең тақырып. Қазір подкасттың алдында айтып кеттіңіз ғой, Ареке, қазір сабақты бастап жатырмын деп. Әкімшілікте басқа министерство соны айтып берсеңіз бізге. Как раз в тему же, да? Иә. Мына мысалы, мына осыдан 1000 жыл бұрын ел басқарған бабаларымыздың мына кітабы, керемет кітап. Вот, сонда, Бұғара хан айтады: "Назар сал, ақыл дұспалдайды, білім білдіреді. Саған опасыз дүниенің құлқын ұқтырады. Бұл опасыз дүние кәрі қатын секілді. Қыз сияқты қылымсығанмен қарасаң баянсыз. Сен мына дүниенің жалған екенін білуің керек. Әрбір адам өзінің отырған креслосын, мансабын, билігінің жалған екенін, уақыт екенін білу керек." Мына жерде бір керемет сөз бар. Ареке, можно я покажу на камеру, как вы читаете, подчеркиваете? Ильяс, вот засними. Смотри. Әр кітапты шимайлап оқып отырмын, өйткені әр сөз құнды, Руслан. Әр сөзі керемет. Өйткені біз осы сөздің барын білетін болсақ, онда ертең мемлекетіміз гүлденеді. Тағы бір керемет нәрсе, Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев президентіміз бұл кітапты менің үш сүйікті кітабымның бірі деп айтқан. Осыны? Иә, құтты білікті, менің үш жақсы көретін кітабының бірі деп айтқан, өзінің Инстаграм парақшасында жариялады. Сондықтан әрбір мемлекет қызметкердің алдында бұл жату керек. Енді мына кітаптың ішінде түсіріп отырмыз ғой, мына кітаптың ішінде бір керемет сөз бар. Бір мемлекетті басқарған Бұғара ханның бас уәзірі өмірден озайын деп атады. Жазылмас дертке шалдығады ол кісі. Бас уәзір бас қажып дейді ол кезде, бүгінгі премьер-министр ғой. Сөйтіп өмірі өтіп, ең соңғы сәтінде былай деп айтады: "Біз адам баласы неткен сорлымыз" дейді. "Бейшарамыз. Адамша өмір сүре алмаймыз" дейді. "Қараңыз, тіршілікте арман тілегіміз таусылмай, сол арманымызға жетсек деп ұмтыламыз" дейді. "Тілегімізге жетсек, адамша өмір сүруді білмейміз" дейді. "Егер байып молшылыққа кенелсек, бай болып кетсек, өзімізді ұмытып кетеміз" дейді. "Тіпті Алла Тағалаға сын айтып, көкке әмір жүргіміз келеді" дейді. "Егер де аш болсақ, біліп тұрып жейміз" дейді. "Билікке жетсек, тәкаппар боламыз. Ал қарнымыз тойса, бурадай боламыз" дейді. "Қайғыдан тез әлсіреміз, рахаттан тез жалығамыз. Сүйгенімізге жеткенше асығамыз, тапсақ тез жерейміз. Өлім сәті келген кезде сорымыз қайнап өкінеміз. Мен тура жолдан адастым" дейді. Бұл соңғы сөзді уәзірдің. Тура жолдан адастым? Адастым. Бұл бай болған, көп дүние жинаған, адамдарға жасаған жақсылығым аз. Неге мен сол күш-қуатым бар кезде, бас уәзір болып тұрған кезде неге мен көмектеспедім? Неге көбірек жақсылық жасамадым деп өкініп жатыр. Қараңызшы мына сөзді. Рахмет, рахмет. Қазір сіз Астанада тұрасыз ғой? Көшіп кеттім. Қазір Астанадамын. Алматыдан. Қиын емес па, суық емес па? Астананың тұрысы қалай? Мен 9 жыл. Мен бір нәрсе айтайыншы. Мен ешқашан галстук тақпаймын деген. Ешқашан мемлекеттік қызмет істемеймін деген. Ешқашан Астанада тұрмаймын деген. Қашан айттыңыз ол сөзді? Мен үнемі айтатынмын. Мен Астанаға бармаймын. Суық. Тұрмаймын Астанада. Мен мемлекет қызметте істемеймін, маған болмайды деп айтатын. Бірақ мені галстукта тағып жүрмін қазір. Астанада тұрамын, мемлекет қызметтемін. Сондықтан адам баласы көп сөйлеу керек екен, аз сөйлеу керек. Түсінікті. Бірақ Астанада тұрасыз, спортқа уақытыңыз бар ма? Бұрын жаңа айтып кеттіңіз ғой, екі рет таңертең кешке жақын спортқа барып жүрдіңіз. Қазір қалай спорт мәселесі, не болады? Барасыз ба, уақыт бар ма, жоқ па?
Руслан андасанда барады енді. Жарайды, күнде бармаса да, енді 2-3 күнде бір рет барады. Бірақ кешке жақын күнарама, білмеймін, боксқа барады, күреске барады, айтыр футболға барады. Уақыт кішкене уақыт бөледі оған. Сізде қалай? Спортқа, кітап оқуға уақыт таппаймын деген адам өтірікші. Бізде бір тәулікте қанша уақыт бар? 24 сағат бар. 24 сағатыңыздың 1,5 сағатын спортқа арнаңыз, 1 сағатын кітапқа арнаңыз. Сол кезде жаймен сіз күнде өсе бересіз. Денсаулық кімдікі? Бұл менікі. Бұл маған керек. Сондықтан мен міндетті түрде бұрын енді профессионал спортсмен кезінде 2 уақыт жасасам, қазір күніне 1 мәрте жаттығуға барамын, боксқа барамын, күреске барамын. Одан кейін жаңағы жаттығу залына барып, темір көтеремін, турникке тартыламын, брусьқа тартыламын. Тіпті спортзалға бармаған күннің өзінде үйде жаңа отжимание пресс жасаймын. Өткені күнде. Күнде. Өткені мен без выходных аркеде. Я жігіт должен быть постоянно в форме. Молодец. Қазір очень сильно развивается интернет. Көбісі интернеттен бәрін оқиды, әреке. Білесіз ғой өзіңіз, да? Социальные сети и так далее. Сізде Инстаграмда 1 миллион подписчик бар. Басқа жерін енді білмеймін, бірақ сұрақ мынандай. Социальные сети, жаңағы Инстаграм, Фейсбугі бар бәрі. Көмектесе ме жұмысыңызда? Иә, менің әлеуметтік парақшаларым жақсылықты бөлуге көмектеседі. Бүгінгі таңда сенің әлеуметтік парақшаң тек қана жақсылықты насихаттау керек. Бүгін мен бір жаман нәрсені салдым. Бұл күнәлі іс болуы мүмкін, халыққа зиян нәрсе болуы мүмкін, бірақ ертең мен өмірден озып кеттім. Бірақ менің соңғы салған постым егер жамандық шақыратын, күнәға шақыратын пост болса, онда осы әлеуметтік желі қашан құрғанға дейін сенің қабіріңе күнә барып тұрады. Сондықтан адамдар өте сақ болу керек. Сөйлеген кезде тіліне, қараған кезде көзіне, естіген кезде құлағына, ұстаған кезде қолына, жүрген кезде аяғына және мына кішкентай ғана жұдырықта жүрегіне қарау керек. Өйткені бұларды сақтамасақ бәрі бұзылады. Көзде бұзылады, тілде бұзылады. Оның барлығы егер жүрек бұзылған кезде осы нәтижесі болады екен. Сондықтан әлеуметтік жері өте қауіпті. Жалпы егер жақсылыққа пайдалансаң, оның сауабы болады. Рахмет, әреке. Біздің жаңа ең алдында мен айттым, что площадка наша для того, чтобы дать советы молодым начинающим предпринимателям и государственным работникам, жителям нашей страны. Что еще посоветовать? Қандай тағы кеңес бересіз жастарға? Міне, институт, мектеп бітірген жастарға. Хауснама деген кітап бар. Ол жерде Кейхаус деген кісі. Ол кісі де 1000 жыл бұрын өмір сүрген, мына кісінің замандасы. 1072 жылы осы кітапты жазған екен. Сонда баласы Гелан Шах айтады: «Балам, денеңді бағындыр. Өзіңнің денеңді бағындырған кезде ғана сен өзгені бағындыра аласың. Өзіңді денеңді бағындыру арқылы сен өнер мен білім үйрен», дейді. «Білім мен өнер, сол кезде ғана өмірің берекелі болады. Сендер ойлайсыңдар», дейді, «қарттың сөзі ескінің көзі деген. Қарттар ескішіл, жастар жаңашыл». Old school. Қарлерді. Біз современный деп ойлайсыңдар? Жоқ, олай емес, дейді. Кейсінше, қарттар біз жаңашылымыз, дейді. Өйткені қарттар, үлкен кісілер, 60-тан асқан кісілер, біз қиындықты көреміз, басымызды тасқа да тауға да соғамыз, проблемаларды көреміз да, біз өмірге жаңаша қараймыз. Ал сендер жастар, жизненный опыт жоқ сендерде, жаңадан кіресіңдер, и проблема, косяк, масяк, анда-мында, и мында жа өмірге сендер ескіше қарайсыңдар, деп айтады. Жастарға айтарым, ең бірінші, Алладан қорқыңдар. Екінші, ата-аналарыңды сыйлаңдар. Өйткені әкең мен шешең тірі ме, сыйла, құрметте, батасын ал. Үшінші, өтірік айтпаңдар. Сабырлы болыңдар. Өйткені сабырдың жоқтығынан адам баласы біреуді ұрып қойып, түрмеге кетеді. Сабырдың жоқтығынан арақ ішіп қойып, мас болады. Сабырдың жоқтығынан нәпсіне ие бола алмай, жаңағы неше түрлі нәрсеге барып қояды. Сондықтан ер жігіттің қаруы сабыр. Одан кейін барып білім алыңдар. Жастарға тағы бір кеңесім, айына бір кітап оқыңдар. Бұл жоқ дегенде минимум. Минимум. Иә, минимум. Өйткені кітап оқыған адам мен кітап оқымаған адамның парқы бөлек.
Одан кейін спортпен айналыссын. Жастар, арақ ішпеңдер, темекі тартпаңдар. Қазір біздің арамызға мына синтетический наркотик деген кірді. Құмар ойындары бар, одан сақ болыңдар. Өйткені бұл жаман нәрсенің барлығы сенің мына жастық шағыңды білім алып, ертең еліңе пайда болатын кезіңнің барлығын жамандыққа апарады. Сондықтан жастық шақ, албырт шақ, ей, ойна да күл, давай, пойдем туда-сюда, что там, брат, деген керек емес. Бізге қазір білім алып, мына тәуелсіз Қазақстанға қызмет жасайтын болашақ мақты әке болуға, мақты ана болуға, мақты аға болуға жастар өзін тәрбиелеу керек. Ол үшін сен ең бірінші өзіңді бағындырасың және тек қана әр қадамыңды адамдарға пайдалы болуға жұмыс істейтін болсаң, сен мына дүниеде де бақыттысың, ана дүниеде бақыттысың. Ешқашан адам ойламау керек, мына дүние осымен бітеді. Ойнап қалайық, көріп қалайық, жүріп қалайық емес, ана дүние бар. Сондықтан адам баласы ана дүниесін ойлаған кезде оның өмірі де жүріс-тұрысы түзу болады. Дейін білет. Жастар, аман болыңдар. Көп оқыңдар, көп білім алыңдар. Және бизнеспен айналысыңдар, бизнесмен болыңдар. Және бизнесмен болған кезде номер один бизнесмен болу керек. Және сол бизнесмен болып адамдарға көмектесу керек. Ареке, қазір еще как раз время же такое. Можно быстро подняться, правильно, да? Бұрынғы заман емес, мүмкіндік өте көп. Мүмкіншілік көп. Кішкене басын сетсең, қазір шанс өте көп, иә. Біздің уақытымызда, біздің кезімізде, да? По-другому же было. Сейчас быстро можно подняться, если сконцентрироваться, от всего плохого отказаться, правильно же, да? Поэтому, друзья, вот видите, сколько советов Ареке нам дал сегодня. Я его еще раз хочу поблагодарить. Он сегодня вот принес книги, и в процессе беседы он уже, в принципе, рассказал. Я сейчас его попрошу в них расписаться, и мы разыграем их среди наших подписчиков. Не забывайте подписываться и ставить лайки. Ареке, в конце каждого выпуска у нас есть всегда, мы приглашаем молодого предпринимателя, у которого есть несколько вопросов. Сегодня такой предприниматель у нас есть, Келде, Ата Айдос. Вот, хочу его пригласить, если вы не возражаете, приглашу его в студию. Жақсы. Ареке, Айдос, Айдос, Ардаға. Ардақ аға, давай. Сұрақтарыңызды қойыңыз енді. Қанша сұрақ бар? Сұрақ барла дайын. Сұрақ дайын. Сұрақ дайын. 45 сұрақ дайын. Айта бер. Біріншіден, ассалаумалейкум баршаңызға. Камераға қарап айта бер. Смело. Біріншіден, ассалаумалейкум баршаңызға. Мен өзім Қызылорда облысы Шиелі ауданынанмын. Бірақ қазір 10 жыл болды осы Алматыда тұрамын. Осында оқу бітірдім. Қазіргі уақытта осында өзімнің шағын кәсіппен айналысып жатырмын. Біріншіден осы Руслан аға, сізге және осы сіздің командаңызға үлкен рахметімді айтамын. Шақырғандарыңызға, сіздей кісілермен осындай бір үстелдің басында отыру мен үшін үлкен мәртебе. Рахмет. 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 Одан кейін Ардақ аға, сізге рахмет айтқым келеді. Бұрын негізі ең бірінші Ардақ ағаны біз телевизордан көретінбіз. Намыстода деген не болатын? Бағдарлама. Сол кезде бүкіл семьямызбен қарайтын болатынбыз. Сол кезде большие гонки. Россияда большие гонки деген болды, бұқа қолайтын. Сонда ойнадық қой біз Францияда, Қытайда. Сонда Айдос отырып мақсат қойды ғой деймін. Осы Ардақ ағамен бір отырсақ екен, әңгімелесіп сөйлесіп. Сол телевизордың ар жағында бүкіл семьямыз болып бәрін қолдайтынбыз. Мен ойлаймын, бұл бағдарлама арқылы ол бүкіл осы әр қазаққа, осы әр қазақ баласына прям намысын оятатын бір сондай бағдарлама болды. Сол бір эмоциялар үшін сізге рахметімді айтқым келеді. Рахмет. Әке шешеңе айттың ба, барам деп, кездесем деп айттың ба? Негізі айтпадым. Айт ертең. Арекең сәлем айтты да, Ареке? Жеке сәлем айтам атаңызға, аман болсын. Рахмет. Үлкен кісілер. Давай, Нұрлан Қоянбаевтың туысы. Ой, тамаша. Нұрекен... Бір мектепте оқығанбыз. Ай? Бір мектепте оқығанбыз бар. Басталды. Алмаз Жали. Да? Ол да Шиелі. Шиелі ме? Иә, Шиелі. Менің бірінші сұрағым, біз осы әр күн сайын әртүрлі шешімдер қабылдаймыз. Үлкенді, кішілі айтады ғой осы. Біздің әрбір қабылдаған шешіміміз бұл біздің болашақта кім болатынымызды дәлелдейді дейді ғой. Сол себепті, мысалға, қазіргі кезеңдерде үлкен бір іске бар алдында жаңылыспас үшін осындай қандай жағдайларды ескересіз деген сұрақ қойдым деп отыр.
Сосын мысалы, кибирге айтады мысалы, жүрекпен эмес, менен чечим кабылдоо деген сыякты. Осы сұрақты сізге қойым келіп отыр. Жақсы, адам баласы әр таңда оянған кезінде Құдайына шүкіршілік ету керек, аман-есен оянғанына. Және ол ұйқысынан тұрғаннан кейін мен бүгін күнімді адамзатқа еліме жерме пайдалы болу үшін бастайым деген ниетпен бастау керек. Үйінен шыққан кезде оң аяқпен шығып, Құдайына сиынып шығатын болса, онда оның бүкіл ісі де бәрі берекелі болады. Өйткені баяғыда ұлы патшалар айтқан екен, біз ниетімізбен күресумен шаршадық деп. Мәселен, сіз мешіт салдыңыз, Айдошан. Мешітті бастаған кезде Құдай үшін бастадыңыз. Мешіттің ортасына келген кезде кім салып жатыр? Айдос салып жатыр. Айдос красавчик, батыр. Ой, алтын жігіт дейді. Сіз кішкене өзіңізге күш жинайсыз. Сізге ана жағып барады мақтаған. Мен салып жатырмын ғой деген сияқты ішіңізден бір сөз пайда болады. Ой пайда болады. Мешіт біткен кезде мүмкін мектеп бітті, жаңа сіз салған ғимарат біткен кезде сіз барып айтасыз, бұны мен атамның атынан ғой деген сияқты. Әуелгі баста сіз Құдай үшін, ел үшін, жер үшін деген сияқты бұл жақсы ниетте бастап едіңіз, адамдардың мақтауынан сіз өзгеріп кеттіңіз. Сондықтан адам баласы таңертең жақсы ниетпен шықса, сол кешке дейін ниетін ұстап тұру керек. Бір істі сіз жасап жатқан кезде, бастап жатқан кезде сіз кім үшін жасап жатырсыз? Қандай пайда үшін? Сауап үшін ба, жоқ әлде Айдос красавчик деген сөз үшін ба? Сондықтан егер сіз бір бизнесті, кез келген істі бастайтын болсаңыз, Айдос красавчик деген сөзді алып тастаңыз. Сіз жақсылық үшін істеңіз, Құдай үшін істеңіз. Сол кезде бүкіл ісіңіз Құдай үшін істеген істің барлығы берекелі болады. Яғни өзіңнің нәпсіңді теп. Иә. Өзің ниетімен күресу және сол бастаған істі аяғына дейін бітіру және жарым жолдан тоқтауға болмайды. Егер мысалы мен өзімнің өмірімнен сізге сабақ беретін болсам, менде қатты қиындықтар болды. Жаңа Руслан бауырым айтты ғой, біздің кезімізде олай болған жоқ. Бірден көтеріліп кету деген нәрсе көкемізде жоқ, ағамызда жоқ. Бірақ мен таңғы жаттығу мен кешкі жаттығудың ортасында мына Райымбек пен Розбакиев көшесіндегі автобай базар бар ғой, соған барып жүк түсіретінбіз. Күрешік болатын мен өзімнің тамағымды табу үшін. Бірақ мен мақсатым болды, қайтсем де чемпион боламын деп. Менің мына ішімде мынандай сезім болатын. Мен пойыз тағып тұрамын, қолымда кубок болады, бүкіл ел айқайлап жатады, ардақ, ардақ деп. Мен солай елестейтін маған. Иә, мен мейлі спортзал подвалында тұрайын, мейлі мен квартирада тұрайын, жатақханада тұрсам да, ана ішімде солай ойласам, бүкіл елмен қолпаштап жатқанын көретінмін. Сөйтіп мен чемпион болған кезде, мен ойым осы екен ғой деймін да. Өйткені мен ішімнен, мен чемпион болғаным жоқ, бірақ ішімнен чемпион болдым. Шыңғысханның сөзі бар. Шыңғысхан былай дейді: ой жетпеген жерге, қол жетпеген жерге ой жетсе, орындылар күткенің дейді. Сіздің мықты бизнесмен болуға қолыңыз жетіп тұрған жоқ, бірақ сіз оймен чемпионсыз да. Мықты әлем чемпионы болуға, олимпиада чемпионы болуға сіз қолыңыз жетіп тұрған жоқ, бірақ ойыңызбен. Және сіз ол жолда еңбек қыласыз. Мақсатыңыз айқын, цель бар. Енді сізге процесс керек та, қимылдау керек. Күнде тұрасыз таңертең, досыңыз ұйықтап жатады. Сіз тұрдыңыз алдыда, іске кірістіңіз. Кешке сіздің досыңыз ночной клубта қатарып жүреді, ал сіз жазып атасыз келесі ертеңгі проектыларды. Міне сол кезде ғана сіз озасыз. Сондықтан мақсатың айқын ба, тек қана алға жұмыс істеу керек. Менің осы екінші сұрағым осы сіздің жауабыңызға дәл келетін сияқты. Өйткені спорт болсын, бизнес болсын, бұнда ең маңызды нәрсе дисциплина. Айтады ғой, 1% талант, а қалған 99% ол еңбек дейді ғой. Енді осы өзіңіздің еңбек жолыңызда қандай бір нақты қағидалар бар? Өзіңіз бірақ берік ұстанатын жастарға, мен сияқты осы көріп жатқан барша көрермендерге бір сөзбен айтып өтетіндей қағидалар. Иә. Мысалы, бәріміз бай болуымыз келеді. Адам баласы бай болу үшін туыстық қарым қатынас сақтау керек екен. Бауырлармен араласу керек екен, туысқандарын аралау керек екен. Кімде кім туыстық қарым қатынас түзейтін болса, оның ісінде береке кетеді екен. Өткенде маған бір кісі келді, анасымен қатты ренжісіп қалған. 22 кредитке кірген екен. Проблема үлкен. Өзі мұғалім, көзінде от жоқ. Ана баланы көріп мен жаным ашыды. Сен өзің мұғалім болсаң,
сен қалай шәкірттеріңе тәрбие бересің? Сенің бүкіл проблемаңның басы мынада, анаңды ренжіттің. Бүгін барда анаңмен жарас, кредитің де шешіледі, жұмысында береке болады. Сондықтан адам баласы ең бірінші мына адамгершілік қағидалары болады. Кейде біздің жұмысымыз өндімейді, жолымыз болмайды, бақсыға барып құмалақ салдырып атады, ол дұрыс емес. Ең бірінші сенің екі қазынаң тұр, жолыңды ашатын әкең мен анаң. Соларға риза қыл. Ең бірінші бизнесте табысқа еге болсаңыз, соларға беріңіз. Не? 1 миллион теңге таптыңыз ба? Анашым ең бірінші табысым сізге, әкешім сізге. Ана шын қуанатты. Шын батасын береді. Ал егер ана мен әкені шын қуандыра білсеңіз, шын батасын берсе, жолыңыз ашылады деген сол. Одан кейін барып, адам баласы бір биік мансапқа жеткен кезде, ол алматалы сияқты болу керек. Байыған кезде алматалы ол өседі, биік боп жайқалады, жеміс берген кезде төмен салбырайды, басын басады. Алманың көлеңкесіндегі адамдар көлеңкелеп саялайды, алмасынан жеп адамдар рахат табады. Сол сияқты сізден келген адам рахат табу керек. Сіздің сөзіңіз де, ісіңіз де шырын сияқты, жеміс сияқты тәтті болу керек. Адамдар сіздің қасыңызға келіп көлеңкелеу керек. Міне сондықтан бағанағы екеуін біріктіретін болсақ, сіз ең бірінші ниетіңіз, баюдағы бизнестегі мақсатыңыз адамдарға пайдалы болу. Егер адамдарға пайдалы болсаңыз, адамдардың батасын аласыз. Бүгінгі таңда біздің көп жетістікке жетпей жатқан себебіміз адамдардың батасын алмаймыз. Кейде бір әжеге көмектессек, әй шырағым көсегін көгерсін, өркенің өссін, Алла разы болсын дейді. Міне осындай Алла разы болсын, көсегін көгерсін, ұрпағым мен мың жаса айналайын деген сөзді көп жасау керек, көп есту керек. Және тағы бір нәрсе қағидат, адам баласы адамдарға көмектескеннен, садақа бергеннен, көмектескеннен кедей болып қалмайды. Керісінше, бұл сенің жаның демдейді, және сенің байлығының көбеюіне себепкер болады. Сондықтан бұл өмір деген нәрсе алдамшы. Бұл өмір уақытша. Адам баласы бұл өмірдің уақытша екенін білетін болса, оның ісі де, қылығы да, жүріс тұрысы да түзу болады. Адам баласы қашан түзу болған кезде мемлекетте береке болады. Сіздің айтуыңыз бойынша түсінгенім бұл ең басты адамгершілік сол қасиетті жоғалтпау керек. Иә. Және соңғы сұрағым, сіз енді спортта көп уақыт жүрдіңіз. Команда құру, там, командамен жұмыс істеу, сол жағынан сіздің опытыңыз үлкен. Сол енді нақты бизнесменге қандай бір навыктар керек деп ойлайсыз болса? Мына кітап ішінде команда жайлы айтады. Ей патшам, егер де сенің қасыңа адамдар жинайтын болсаң, көп жыл қасында тәжірибеден өткен, өзің тәрбиелеген, мінезі тура, мінезі атқан оқтай тура, нәпсіне ерінбейтін ерлерді жина дейді. Сен білетін, қасында болған, сен өзің тәрбиелеген адамдар болу керек. Егер сіз командаға бір адамды тартсаңыз, күндердің күнінде үлкен ақшаға келген кезде ол сізбен қырылысады. Сол кезде қап, мынаны қалай таңдадым дейсіз. Сондықтан сіз өзіңіздің команда таңдауда тәжірибелі азаматтарды кішкентай кезінен бастап мектеп бітіріп жатқан азаматтарын тәрбиелеп соларды қасыңызға алсаңыз жаңағы бизнесте де береке болады. Тағы бір мұның бір керемет нәрсесі мына Мысыр жерінде Нәжімеден Аюби деген патша болған сол біздің бейбарыс бабаларымызды тәрбиелеген кезде ол бірден алып келген жоқ, өзі тәрбиеледі. Өзі тәрбиеледі де кейін мәмлүктер мемлекетін құрды. Сонда міндетті түрде адамның командасы өзі тәрбиелеген, тәжірибеден өткен, нәпсісіне ермейтін тура жолдағы бір тұлға жігіттер жинау керек екен. Сол кезде ісіңіз берекелі болады, және сіз ертең шетелге кеткен кезде компанияны кез келген адамға тапсырып кете аласыз. Ал егер компанияда бағанағындай дүниеге жақын, қолының жымысқылығы бар, алтынды сүйетін деген сияқты адамдар қалатын болса, онда сіз бәрі уайымдап тұрасыз. Сондықтан команда жинаған кезде сіз мықты азаматтарды жинап алыңыз қасыңызға. Рахмет жауаптарыңызға. Да, Айдос, ризасың ба? Ризамын. На все вопросы получил ответы? Yeah. А? Иә. Yeah. Полностью? Yeah, бірінші рет подкастта болып тұрмын, осындай кішкене толқыдым. Енді ана әке шешеңе сәлем не забудь передать. Иә. Хорошо? Арекин. Айдос жан бауырым, рахмет. Алла бұйырса, Руслан ағаң сияқты үлкен кәсіпкер бола ғой. Еліңе көмектес, айналайын, аман бола ғой. Рахмет большой, Айдос, спасибо тебе. Араке, сізге де көп-көп рахмет. Впереди в этом году, в 2024, нас ожидает еще много очень хороших выпусков. Не забывайте подписываться, ставить лайки, пишите комменты. Сегодня был обалденный подкаст. Всем большое спасибо.